Бангладеште жолошылар көлігі ағашқа соғылып 25 адам ажал құшты. Елдің орталығында болған қайғылы оқиғадан тағы 20-ға жуық тұрғын жарақат алған. Алдын ала болжам бойынша апатқа көлік тізгінін ұстаған жүргізушінің салғырттығы себеп. Шаршаған жүргізушінің көзілініп кетіп, рөлге ие бола алмай қалғанға ұқсайды. Жергілікті билік өкілдерінің мәлімдеуінше, Брисал, Дакка қалаларын жалғайтын күре жолда мұндай апаттар жиі болады. Салдарынан жыл сайын өңірде 4000-ға жуық адамның өмірі қиылады.